Наурыздың 13-нен бастап Батсек Ақшам ауданына нөмірі 6-шы және 25-ші бағыттағы автобустар қатынайды. Енді қаланың Алматы мен Астана аудандарына бір қоғамдық көлікпен баруға мүмкіндік туып отыр. Жолаушы тасымалына жауапты компания өкілінің айтуынша, қозғалыс кестелері қала әкімдігімен келісіліп, тұрғындардың сұраныстарына сай орайластырылған. Алғашында әр бағытқа 4-5 қоғамдық көлік қатынайды, сұраныс артқан жағдайда автобус санын арттырып, маршрут бағыты бірізге түспек. 6-шы бағыттың сызбасы, ол Жилгородок ауданынан шығады, Жилгородок, Шанхай, сосын Сәңкібай Батыр даңғылы арқылы Батсекке кіріп, арғарай Халықтық кеңсеге барады. 25-ші бағыт тікелей Батсекеден шығатын болады, Мәңгілгел көшесіне арғарай Әлия Молдағұлова даңғылы арқылы темір жол вокзалына арғарай Жанқожа Батыр көшесімен Кеңес Нокин көшесіне соғып, шығыс арқылы қайтадан Батсекке баратын болады.